Наурыз мейрамын шахар тұрғындарынан қалыс қалмай, өңір аудандарда бар сан салтанатымен атап өтті. Мәселен, Мамлют ауданының тұрғындары таңмен таласа тұрып, жаңа күнді орталық алаңда мерекеледі. Әз наурызға жиналған жергілікті тұрғындарға молшылық болсын деген ниетпен наурыз көжемен бауырсақ таратылып, концерттік бағдарлама ұсынылды. Ызғарлы ауа райына қарамастан орталық алаңдағы той думанға ортақтасқан халыққа әр күйзеде көжемен тәтті дәмділер дайындалыпты. Мәселен, мына жерде жергілікті ұстаздар ашық аспан астында қып-қызыл бауырсақ пісіріп, оны көпшілікке лезе таратып жатты. Киізі алдында бауырсақ пісіріп, мамыны тұрғындарын күн ұзаққа міне бауырсақпен тамақтандырамыз. Бауырсақ бұл дастарханның көркі. Қазақта айтады ғой, ақ мол болсын деп. Әрқашан ауданымыздағы барлық жетістіктер осы наурыз мерекесінде жақсылық болсын. Әз наурыз күн мен түннің теңеліп, тіршілік атаулының жаңаратын шағы. Бүгінгі шараға көппен бірге көршілес Ресей Федерациясының Петухово ауданының бір топ делегациясы да ортақтасуда. Осы жерде аудан тұрғындары мен шекара асып келген меймандарға жергілікті өнер ұжымдары наурыз мерекесінің шығу тарихынан сыр шертер театрландырылған қойылым ұсынды. Наурыз десе балаша мәз боламын. Жиылғандай бұл жерге асыл біткен, алаңдадым армандай досым күткен. Кейін қонақтар мен аудан әкімі орталық алаңда құрылған ақшаңқай киіз үйлерге бас сұқты. Ұлттық нақышта безендірілген киіз үйлердің әрбірінде ежелгі мейрамды әспеттейтін салт-дәстүрлер көрсетілді. Наурыз көже дайындалды бүгін. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар. Әлі де болса халықты қошеметтеп, құрметтеп, салт-дәстүрдің барлығын сақтап, осы ұлыстың ұлы күні қолымыздан келгенін жасап, жұртқа, халыққа дастархан жайылды. Бүгінде Мамлют ауданында 30 ұлттың өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешіп келеді. Ауыл аралас, қойы қоралас жатқан Мамлют ауданы мен Петухово елді мекенінің басшылығы осындай мерекелік бас қосулармен ғана шектеліп қалмақ емес. Болашақта екі аудан басшылығы экономиканың сан саласында бірлескен жұмыстар атқармақ ниетте. Шекаралық қатынасты қамту туралы бойында Петухово ауданы Ресейден құрметті қонағы болсын деп бүгін шақырып отырмыз. Бір топ делегация келіп отыр. Ел жұрт араласып жатыр. Бұл енді жаңалық емес. Петуховта қазақтар бар екен және сөздерінің қарағанда. Және біздің осы Мамлют ауданымен өте жақсы қарым-қатынаста екен. Жалпы әз наурыз мейрамының мамлюттіктердің көңілінен шыққаны олардың бал бұл жанған жүздерінен байқалып тұрды. Бейбіт елдің тұрғындары бірін бірі мерекемен құттықтап, тума туыс, ағайын бауыр, дос жарандарына игі тілектерін арнады. Аудан тұрғындарымызды, өз жерлестерімізді бүгінгі наурыз мейрамымызбен құттықтаймыз. Бәрімізге молшылық, бақыт, семьямызға, отбасымызға бақыт тілейміз. Наурыз мерекесі келіп жатыр. Сол барлық солтүстік қазақстандарға жақсылық тілеймін. Ақ мол болып, байымыз жоқ болып, тек қана көргеніміз қызық қуаныш болсын. Бақыт Садуақасов, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.